Астана Бурабай таш жолының бойында Қазақ Ойл атауымен жаңа жанар жағармай құю бекеті ашылды. Бұл бекет әлемдік стандарттарға сай. Жол бойындағы қызметті жандандыру мақсатында салынған нысанға келетін жолаушылар саны арта бастады. Себебі онда сапа мен қызмет үйлесім тапқан. Қазақ ойылдың бекеті алыстан мен мұндалайды. Станция заманауи қондырғылармен жабықталған. Мұнда бензин мен дизель отынының ең сапалысы сатылады. Бастысы жолдан шаршаған жолаушыға демалып, тамақтанатын орын бар. Тіпті заманға сай дәретхана да орналасқан. Қазіргі таңда біздің құзырымызда 380 азығы жұмыс жасауда, бұның 210 азығы осындай жаңа форматта ашылып отыр. Сондықтан да бірыңғай стандарттарды қызмет көрсетуге тырысып отырмыз. Сіздің басты мақсат біздің тұтынушыларға заманауи қажетті қызмет көрсету. Неге десеңіз, осы азығыстерде күн сайын 10 мыңнан астам жүргізуші келеді. Қазақ ойыл сапалы жанармай құйып қана қоймай, дәмді ас мәзірінде ұсынады. Онда да қазақ деген атына сай ұлттық тағамдарға басымдық берілген. Қазы қосылған бургер, пиццаның түр-түрі ұсынылады. Кез келген жолда тоқтаған кезде сіз ол жерден ең бірінші қазақ деген сөзді оқисыз. Сол жерде жанар жағармайды толтырып ап, көңіл күйіңіз керемет. Сонымен қатар сізге бағасы өте арзан және де өте дәмді және өзіңмен бірге алып кетуге ыңғайлы тамақтар болған дұрыс. Өйткен сол себепті сондай концепцияны біз ойластырып отырып, жаңағы пиццаны қазымен жасауға тырыстық. Бекетте сауда-саттық та жасалады. Шағын маркетте жүргізушілер мен жолаушыларға қажеттінің бәрі бар. Тіпті балалардың шағын ойын алаңы да қарастырылған. Ал қауіпсіздік үшін бейне камералар орнатылған. Айнұр Қуатқызы, Наурызбай Құрманғазы, Хабар 24.